мәжіліс депутаттары қаржылық қиындыққа тап болған қазақстандықтарға рақымшылық жасауды ұсынды сондай ақ олар халықтың банктер алдындағы берешегінің күн санап көбейіп жатқанына алаңдаулы депутат азамат әбілдаевтың айтуынша қазір халықтың 27% банк алдында борышкер оған басты себептердің бірі ұлттық валютаның 95 есеге өз құнын жоғалтуы алқалы жиында мәжілісмендер тағы қандай мәселені көтерді толығырақ бейне материалда елімізде қалықтың 27 проценті банктен несие алып қарызын қайтара алмай жүр ел тұрғындарының ипотекалық несие бойынша берешегі екі бүтін мыңнан триллион теңгеге жетті оның ішінде тұтынушылық мақсаттарға алынған несие 5 бүтін жүзден ден 19 триллион теңге болса мерзімі өткен берешек 199 миллиард теңгені құрап отыр тәуелсіздік алғаннан кейін еліміздің өркендеуіне өз үлесін қосамыз деп жалғыз пәтерін кепілдікке қойып несие алып өз ісін бастаған азаматтардың 90 бүгінде кредитті қайтара алмай банкрот болған өйткені 20 сегіз жылда ұлттық валютамыз 95 бес есе өз құнын жоғалтыпты банктердің тілімен айтқанда тоғыз мың жарым пайызға құнсызданды депутат азамат әбілдаев мұндай келеңсіздікке қандай кәсіпкер төтеп бере алады деп қынжылуда банктер мен микрокредиттік ұйымдар халыққа несие беріп көмек қолын созады да ал ақшаны қайтару кезінде түсіністікпен қарамайды қазіргі таңда банктер мен микрокредиттік ұйымдар жанашырлық қамқорлық білдіретін құндылықтарымыздан жұрдай қарақшыдан да сорақ болып барады қарақшының өзі соңғысын тартып алмаған ал олар әлеуметтік көмекпен пен қол соғып отыр сонда ол азамат қалай өмір сүрмек оған тек шарасыздықтан өз өзіне қол жұмсау ғана қалды бұл ашы болса да шындық депутаттың пікірінше борышкерді қыспаққа алып жалғыз баспанасынан әлеуметтік көмектерден айырмай мәселені шешудің басқа жолдарын табу қажет бұл ретте депутат күні кеше ғана тәуелсіздіктің отыз жылдығына орай сотталғандарға рақымшылық жасау туралы заң қабылданғанын еске салды оның айтуынша қамқорлық тек сотталғандарға ғана емес несиесін жаба алмай отырған азаматтарға да жасалу керек ал енді қылмыс жасап сотталғандарға рақымшылық жасап отырған мемлекетке аяқ астынан еңбекке жарамсыз болып қалуынан қандай да бір оқыс оқиғаға ұшырау салдарынан қаржылық қиындыққа тап болып отырған азаматтарымызға неге қамқорлық жасамасқа олар да біздің қоғамымыздың бір бөлшегі емес пе неге оларға да рақымшылық жасамаймыз осы мәселеге байланысты мәжілісмен қаржылық қиындыққа тап болған азаматтарға тәуелсіздіктің 30 жылдығына байланысты кредиттік рақымшылық жасауды сонымен қатар жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң қабылдауды ұсынды сондай ақ ол үкіметтен коллекторлық компанияларда, яғни заңдастырылған рекеттік компанияларда зүгіндеуді сұрады ахан иғлам жаңалық қызметі